Люксембургте Еуротоп пен Грекия арасындағы қарыз туралы келіссөздер сәтсіз аяқталды. Өйткені тараптар ортақ мәмілеге келе алмады. Дүйсенбі күні олар Брюссельде тағы кездесіп саммит өткізеді. Грекия алдағы 11 күннің ішінде халықаралық валюта қорына 1 миллиард 600 миллион еуро несиесін қайтаруы тиіс. Бірақ оның қазынасында дәл қазір мұндай қаражат жоқ. Халық соңғы бірнеше күннің өзінде банктерден 3 миллиардтай еуроны қайтарып алған. Ал жаңа несие алайын десе, кредиторлар Афиныға зейнетақы тәрізді әлеуметтік шығындарды қысқарту туралы талап қойып отыр. Бұған грек үкіметі келісер емес. Егер тығырықтан шығар жол табылмаса, Грекия банкротқа ұшырап, еуродан бас тартуы мүмкін. Грек үкіметі серіктестерімізді жедел әрі тиімді келіссөздерге шақырады. Уақыт сонша көп қалған жоқ. Бірақ бір келісім жасауға уақыт табуға болады. Ал монетарлық одақтың күйреуі туралы ойлаудың өзі еуропалықтар үшін қауіпті дер едім.